Бірінші тамыздан бастап Флайарстан әуе компаниясы Оралға және Оралдан ішкі рейстер бойынша жолаушы тасымалдауды тоқтатады. Оған түрлі себептер бар екен. Біріншісі әуежай перронның жаңартылуы. Келесі ұшып-қону жолағының қауқарсыздығы. Мәншік Мәметов атындағы Орал халықаралық әуежайы басшылығының айтуынша, мұндай өкімді Қазақстан Республикасы авиациялық әкімшілігі беріпті. Тамыздың алғашқы күнінен бастап Airbus 320 сияқты әуе кемелеріне ұшып-қонуға тыйым салынбақ. Өйткені бұл ұшақтардың салмағы мен қатынас жиілігіне Оралдың әуежайы шыдас бермейді екен. Бір қызығы, Air Astana мен Fly Astana-ның Франкфурт және Анталия бағытындағы ұшу кестесі сақталынып қалады. Естеріңізге сала кетсек, 1979 жылы салынған Орал халықаралық әуежайы бас ғимараты 6,6 миллиард теңгеге жаңадан тұрғызылған болатын. 2014-2015 жылдары ұшып-қону алаңында жаңартылған еді. Алайда алаңда қысты күндері ұшақтардың еркін қонуына түрлі келеңсіздіктер орын алып келеді. Қазір аталған әуе компаниясының ұшақтарына билет сатып алған жолаушылар не істерін білмейді ал. Жауап беретін жауапты өкіл де жоқ. Әлеуметтік желілерде олардың басқа ұшаққа билет алуларына, ауыстыруларына немесе кері тапсыруларына болады деген ақпараттар бар. Әуе компаниясының жергілікті атқарушы органынан бұл туралы нақты мәлімет алу әзірге мүмкін емес. Тек Орал әуежайының бас директоры ғана телефон арқылы түсінік берді. Қазақстанның авиациялық әкімшілігінің хабарламасы бойынша Орал әуежайының перронмен ұшақ тұратын орнына Airbus 320 сияқты үлкен массалық салмақтағы ұшақтарға шектеу қойылады. Оның себебі ұшып-қону қауіпсіздігін сақтау. Перронмен ұшақ тұратын орны ескірген, оған қайта құру жұмыстарын жүргізу қажет. 1 тамыздан бастап Fly Arslan әуе компаниясы ішкі бағыттағы рейстерді тоқтатуға мәжбүр болып отыр. Оның орнына Air Astana әуе компаниясының Embraer сияқты жеңіл ұшақтары ұшатын болады. Перронмен ұшақ тұратын орнына қайта құру жұмыстары 2023 және 2024 жылдарына жоспарланып отыр.